Мен Тілебердиева Альфия, 431 топ, жалпы медицина факультеті. Мен қазір өкпе аскультация техникасын жасаймын. Өкпе аскультация техникасы кезінде науқас бел аймағына дейін үстіңгі киім шешуі керек. Және де біз оңнан солға қарай аскультация жасаймыз. Науқас мұрнымен терең дем алып шығару керек. Және де біз науқастың оң жағында тұрамыз. Салыстырма өкпе аскультациясында біз оң жағында бұғана үсті аймағынан бастаймыз. Терең дем алып шығарыңыз. Салыстырмалы нүктелерін тексереміз. Бұғана үсті аймағын. Сол жақпен аяқтаймыз. Енді оң жақта бұғана орта сызығымен екінші қабырға аралық, үшінші қабырға аралық, морын ем шұңқырын, төртінші қабырға аралық, бесінші қабырға аралықты тыңдаймыз. Енді бүйір жақтан тыңдау үшін науқастың қолын көтеруін сұраймыз екі жақтан. Бірінші қолтық орта сызығы бойымен үшінші қабырға аралық. Терең дем алып шығарыңыз. Төртінші қабырға аралық. Қолтық алты сызығы бойымен бесінші қабырға аралық. Алтыншы қабырға аралық. Енді қолтық арты сызығы бойымен жетінші қабырға аралық. Сегізінші қабырға аралық. Енді қолын түсіріп, артқа қарап, кішкене алға қарай еңкейіп, қолын алға қарай қоюын сұраймыз. Енді жауырын үсті аралығын біз тыңдаймыз. Терең дем алып шығарыңыз. Жауырын аралық. Жауырын асты аймағын жетінші қабырға аралық. Сегізінші қабырға аралық. Тоғызыншы қабырға аралық. Енді маған қарап, енді біз тыныс алу жиілігін анықтаймыз. Тыныс алу жиілігін анықтау үшін біз науқастың қолын алып, пульс есептегендей іш қуысына қоямыз. Себебі бұл егер бала. 1 минут бойы есептеп тұрамыз. 1 минут бойы есептеп тұрдық. Тыныс алу жиілігі минутына 17 рет. Енді қорытындылай келе, салыстырмалы өкпе аскультациясының симметрия нүктелерінде визикуляр тыныс анықталады. Екі жағында бірдей және де патология шым естілмейді. Тыныс алу жиілігі минутына 17 рет.